Бірінші қазан елімізде қарттар күн аталып өтіледі. Енді қарты бар ел қазыналы деп өскен қазақпыз ғой. Бірақ шындығын айтып үйрек елімізде қазір жалғыз басты қарилар көптеп кездеседі. Тіпті өз балары әкешілерден бас тартып, оларды қарттар үйіне әкеп тастайтын жағдайларда баршылық. Енді осы қарияларымыз қазір қалай тұрып жатыр? Оларға жасалған жағдай қандай? Біз осыны тексеру үшін бүгін Целиноград аудандағы қарттар үйіне келдік. Мен Риат Шони және бұл тексердік бағдарламасы. Кеттік. Загрустила у окна рябина, у березки потускнел наряд. Уезжает бабушка Арина, дом для престарелых, интернат. Нет у ней ни дочери, ни сына, одиноко жизнь свою жила. Сеяла, пахала и косила, труженицей скромною была. Наш центр... Тарих көңілсек, біздің орталық өз атауын бірнеше рет өзгерткен. Архивтағы құжаттарға сенсек, 1935 жылы Малатимофеевка ауылында жетімдер үй салынған. Соғыс жылдары бұнда мүгедектер мен жетім балаларға арналған госпиталь болды. Ал қазір қарттар мен мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған үй. Бұнда қарттар келеді, олармен жұмыс қалай жүргізіледі? Бізге қарттар әр жерден келеді. Кейбіреулері өз үйлерінен келеді. Кейбіреулері басқа қарттар үйлерінен ауысып келеді. Сол келген күннен бастап, ол адамдарды екі апта бейімделуге алынады. Бейімделуге алынғаннан кейін олармен жұмыс жүргізеді. Бейімделуге алмай тұрғанның алдында оларды біз тіркеуге аламыз. Не үшін алынады? Олардың өйткені тұрған жерлеріндегі зейнетақысы тоқтатылаттағы бізге өзінің мекенжайы бойынша бізге келіп түседі. Сондықтан ең бірінші олардың зейнетақысы қолдарына түсу үшін ол сол жасалынады. Әрғарай әлеуметтік қызметтер көрсету стандартына сәйкес бізде медициналық, әлеуметтік құқылық, әлеуметтік тұрмыстық осындай әлеуметтік қызметтер көрсетіледі. Ну, с пожилыми людьми, конечно, тяжело работать. Шындығын айту керек, қарт адамдармен жұмыс жасау өте қиын, өйткені олар өмір бойы бір жерде өмір сүріп үйреніп қалған. Кейін оларды мұнда алып келеді, өте ұзақ бейімделеді. Сол сәтте біз қызметкерлер оларға мейіріммен қарап, қамқоршылығымызды көрсету керекпіз. Оларға бұл жер енді өмірінің соңына дейін үйі болып қалатындығын түсіндіру қажет. Қазір бізде 138 қария тұрып жатыр. Оларға барлық жағдайды жасап бердік. Бір бөлмеде 3 адамнан тұрады. Күніне 5 рет тамақ беріледі. Көптеген үйірмелері бар. Ән айтуды сүйетіндер де бар. Қандай мерекеге дайындық жүріп жатыр бұл жерде? Бұл жұма октябрьда. Қарттар күніне, иә? Бұл жерде концерт? Жарды, иә, концерт, бәрін қойады осында. Мен де ұшасыз кетім онда. Ән айтасыз, иә? Иә. Қалай, өнерлі ме екен қарттарымыз? Иә, бар өнері. Бірақ енді айтады ғой, енді әр адамдан өзінің енді қартайған шағы бар деп сол секілді. Енді шамалар келгенше өлең айтады, тұрысады, күшті, қатысады, бүкіл жыл сайын смотр болады. Дайындыққа сол смотрға Абайдың әндерін дайындап жатырмыз қазір. Сосын Мұқағали Мақатаевтың әнін дайындап жатырмыз. Сосын Конституция күні тағы да бір тақырыптар бар. Сондай тақырыпқа мынау концерттық бағдарлама дайындап жатырмыз өзі негізі. Белсенді қатысып жатыр ма? Белсенді қатысып жатыр. Енді біз карантиндамыз ғой, карантинда. Мен карантинға көп кіре бермеймін енді. Жұмасына бір-ақ рет қана репетиция жасаймын, бір жарым, екі рет репетиция жасаймын. Екі сағаттан, бір жарым сағаттан. Тек көп шаршақ қалады, кәрілер ғой. Шаршақ қалады, сосында көп оларды қинай бермеймін. И в осенние юбо, рода жалевые, провожает рабо, ты домой. Силина Полина Алексеевна, она родилась 5 мая. Полина Алексеевна 1920 жылы 5 мамырда туған. Анасы, әкесі, әжесі үшеуі тұрды. Мектепті 4-ші сыныпта аяқтағаннан кейін тастап кеткен. Өйткені жұмыс істеп, отбасы асырау керек болды. 1941 жылы әкесі майданға аттанды. 4 айдан кейін қаза тапты. Анасы мен әжесін өзі асырады, кейін екеуі де көз жұмады. Ал Валентина Алексеевна 1954 жылы Қазақстанға қоныс аударады. Осында тұрмысқа шығып ұл туады.
2008 жылы жолдасы қайтыс болды. Бұл қаза оған ауыр тиді, сырқаттана бастады. Бізге 2009 жылы келіп түсті, қазір 100 жаста. А дети ее где? У нее сын в Москве. Оның олы Мәскеуде тұрады, телефон арқылы жиі хабарласып тұрады, екі немересі бар. 100 жылдығына келгілер келген, бірақ пандемияға байланысты мүмкіндік болмады. Келетіндердің көбі тұрғылықты мекен жайы жоқ адамдар ма, әлде отбасылар бар, толыққанды отбасы мүшесі болған адамдар ма? Негізінде 30%-на сәйкес, 30% деп айтуға болады, өздерінің үй мекен жайлары бар адамдар. Ал негізінде тұрғылықты орындары жоқ, адаптациялық неден орнынан келгендерде бізде көптеп саналады. 30% жаңа айтқан ол кәдімгі балалар әкелген, иә? Негізінде көбі балалар жоқ деп әкелінеді. Олар орталықтан, әлеуметтік орталықтан әкелінеді, бірақ келе-келе өзіміз араласып, байланысқа шыққаннан кейін олардың осындай балаларының бар екендігі анықталып жатқан жағдайлар болып жатыр. Абылай тікелей өз баласы? Тікелей өздері балалары келіп, әкеліп тастап жатқан ондай жоқ. Есть все-таки, которые вот дети привозят? Конечно, есть. Можно я без камеры это потом скажу. Как это? Тяжело это. Просто я думаю так, что если это нормальный человек, он никогда не сдаст свою мать или отца сюда. А кейіннен балалары келіп жатқан? Кейіннен әртүрлі жағдайлары байланысты балалары келіп, хабарласып, мысалы бізде жуырда сондай бір адам болды. Ол өзінің семьясынмен ажырасып кеткеннен кейін бала білмеген, қазір 25 жылдан кейін әкесін тауып, осында хабарласып, міне бір жұманың аралығында келіп кетті баласы. Қайта әкетем деген? Әкетем деген ол кісіде мүмкіндік жоқ екен. Ол туралы да сөз болды. Қарт адамдар, егде жастағылар, енді жасы келіп қайтыс болғандар да болады ғой? Иә, өкінішке орай ондай жағдайлар бізде бар. Жылына енді бізде статистикалық есепте алынып отырады олар. Жылда биылғы мынау қаңтар айынан бастап, қазіргі күнге дейін бізде 13 адам қарттар өздерінің жаңағы жасына байланысты қайтыс болып жатқандар бар. Егде жастағы адамдар болғандықтан олардың денсаулығы әрдайым сыр беріп отырады. Түрлі ауру сырқаудың алдын алу үшін қариялар жиі спортпен шұғылданады екен. Қандай жаттығулар жасайсыздар? Мында не бар, соның барлығын енді. Бүгін не жасап жатсыз? Аяққа жасап жатсыз? Мынау аяққа. Барлығын өтем, сосын барып демалам. Неше минут жасайсыздар жаттығуларды? Қанша уақыт жасайсыздар? Сағат 7-ден сағат 8-ге шейін. Күнде сөйтеміз. Жалпы мындағы жағдайлар қалай екен жалпы? Жақсы, барлығы да жақсы. Осында тұрып жатқан тұрғындардың бәрінің история болезни дейміз. Сонда әр врач өзінің несін больнойларын қараса, осыған келіп жазып, назначение жасайды, сосын емдейді осыны. Бүкіл осы 156, бүгінгі күні 138 адам болса, 138 адамның история болезнидері осы жерде сақталады. Невропатолог бар, терапевтіміз бар. Хирург бар, ол кісілер келеді. Осында карантин уақытында противочумкамен кіреді, больнойларды қарап, назначение жасайды. Тағдырдың тауқыметін тартып, бала шағасыз қалған 200-ден астам қария қазір елордада жалғыз тұрады екен. Жас келгендіктен түрлі іс жасау қиындау. Сондықтан оларға еріктілер әрдайым көмекке келіп тұрады екен. Ең бірінші енді әлеуметтік қызметкерлерден бөлек волонтерлар да келіп, ең бірінші үйін жинап беру, сонан соң өзіңіз білесіз, кейбіреулер 4-ші этажда тұрады, кейбіреулер 5-ші этажда тұрады, соған байланысты олардың жаңағы азық-түліктерін көтеріп береді. Сосын кейбір кездерде олармен бірге жаңа дәрі-дәрмек алатын жерлер алыс болатын болса, немесе поликлиникалар алыс болатын болса, емханалар сол жерге дейін жеткізуге де көмек көрсетеді. Кейбір кездерде біз көп ардагерлеріміздің жаңағы қарт адамдардың мекен жайларын көрсете бермейміз. Видеолардан көрсеткенде, фотолардан неге? Өйткені кейбір кездерде олардың үйіне жалғыз қалғанын біліп, ұры түсуі мүмкін. Да, бізде тіпті кейбір кезде мынандай жағдайлар болады. Жаңағы жалғыз қалған 90-дағы, 85-дегі апалардың үйлерін өздерінің аттарына алып алмақшы болып, волонтер сияқты болып та барған жағдайлар болады. Поклонилась бабушка Арина дому и сельчанам до земли.
До свидания, бабушка Арина. Доброта не гасит яркий свет. Грустная Беровская рябина долго-долго ей махали вслед.